Армысыздар, Қалаулымның сүйікті көрермендері! Қалаулымнан әркім өз бақытын табуға лайықты. Ал енді бүгін үміткер Айдана қызымызға келді. Айдана, ортаға шықсаң. Ал Айдананың үміткері ортаға кірсін. Азамат, қош келдің. Жалпы өмірде немен айналысасыз? Ассалаумағалейкум. Өзім негізі асабамын. Декабрь айы қолым бос қойды бұл. Бауырым, шыны керек, пиар үшін келіп отырсың ғой, кімнен ақ Е, қалай пиар үшін келіп отыр? Мен танимын ол жігітті, адал жігіт, музыкант болған кезінде. Е, сен неден келіп тұр маған? Бетке шапалақпен тартып жібермей. Тартып жіберші. Мен неме болып кеткенсіңдер? Е, бұрынғының жігіттері бар ғой, вообще салыстыруға келмейсіңдер. Қазіргі жігіттер бар ғой, даже түнде мына қыздар бар ғой. Жалпы, қазақта мақал бар: «Қарғаны қаңқ еткен өз өнер» деп. Иә, мен актрисамын, актриса болып қаламын. Маған артық әңгімелеріңіз болмасын. Өйтіп айқайласа бермеңдерші, мен қорқамын. Су әкеліңдерші, су. Е, маған фара, бағана жай ұрам деп едің ғой, жай ұрмайсың ба кішкене? Ренжімеші, брат. Аза, че там, адам нормально қосылып жатыр ма?